Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Елімізде алғаш рет Қазақстан бойынша Түркістан облысы Шардара қаласында вермитехнология саласы бойынша тегін оқу орталығы ашылып жатыр. Құттықтаймыз. Сіздерді небәрі 5 күн ішінде біздің өзіміздің білікті мамандар жұмыс жасайтын болады. Қуанышбек Сыдықұлы Европа, Восток, Азия елдерінде оқып, біліп келген өз тәжірибесімен бөлісетін болады. Рахымжан Рабиұлы, Жамбыл облысы, Тараз қаласының тумасы, Қазақстан верми фермерлерінің одағының мүшесі, Қазақстан верми фермер кооператив агенті, қазіргі таңда 5000 верми фермермен жұмыс жасауда. Жангиров Еркебұлан, Шардара қаласының тұрғыны, білікті маман, шылаушындармен тілдесуші бас технологымыз. Рахмет, Бақытжан. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақстандықтар. Мен сіздерге вермитехнология бойынша барлық сіздер білмейтін құпиялармен бөлісетін боламын. 5 күн аралығында өздеріңізге керекті ақпараттар алатын боласыздар. Білімді вермифермер жобасындағы көптеген пайдалы ақпараттармен де бөлісетін боламыз. Әрбір қазақстандықты өзімнің білген біліміммен жеке-жеке жұмыс жасайтын боламын. Жоба тәртібі бізден шылаушын алып, алған білімдеріңізбен сол шылаушынды ары қарай қиналмай дамытуға үлкен мүмкіндіктеріңіз бар. Барлық қазақстандықтарды осы жобаға шақырамын. Жоба уақыты және бізден сіздерге көрсетілетін қызметтер жайлы Қуанышбек бауырымыз таныстыратын болады. Рахмет, Еркебұлан. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Білімді вермифермер біздің жаңа жобаның уақыты бойынша бір танысып өтейік. Бірінші топ 2022 жыл 5 қыркүйек күні басталады, иншалла. Сіздердің жатақ жайларыңыз бенен азық-түліктеріңіз қамтамасыз етілген. Біздің оқу білім орталығында жаңа технология мен білім алып кетулеріңізге 100% кепілдік береміз. Бізден алынған шылаушындар арқылы өндірілген биогумус өнімдерін қалай және қайда сатамын деп ойламаңыздар. Қазақстанның ішкі және сыртқы сауда саттық саласымен айналысатын Қазақстанның вермифермерлердің агенті Рахимжан мырза толық түсіндіріп өтеді. Үлкен рахмет, Қуанышбек. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақстандықтар. Менің есімім Рахимжан болады. Бүкіл Қазақстан бойынша мен кооперативті агентім. Енді біздің Қазақстанда кооперативіміз бар. Енді әрбір вермифермер өндірген биогумусын кооперативке саты алады. Осы кәсіпті құрметтейік, осы кәсіпті бастайық. Құрметті қазақстандықтар, біздің мекен жайымыз Түркістан облысы, Шардара қаласы, Аймауытов көшесі, 6-1 үй. Осындай керемет мүмкіндікті сіздер жіберіп алмаңыздар. Кез келген адам осы бизнесте кез келген нәрсені сатып алады, бірақ дегенмен барлық адамға білім керек. Сол үшін осындай мүмкіндіктен жаңағы айырылып қалмай, қолдан жібере алмай, Шардараға келу мүмкіндігін Аллах тағала сіздерге жазсын. Аллах тағала баршаларыңыз кәсіптеріңізге береке берсін, отбасыларыңызға амандық берсін. Сау саламатта болыңыздар. Қонақ болыңдар.